Сіздермен Алекс Кейс. Және де бүгін біздер телефонда қалай монтаж планшетте қалай монтаж жасау керектігін көрсететін боламыз. Ол үшін біздерге мінекей мынандай көрсетейін. Міне осындай. Міне міне программа керек. Мимави деген и му бір нәрсе. Осы Play Market'тен жазып аласыздар. Play Market'те бар. Соған кіреміз бірінші. Кірген кезде мына өзінің видеоларым бар. Алдыңғы видеолар да осы жерде тұр. Мысалы, мына жерде ең бірінші тұрған видео деген басамыз. Және де өзімізге видеоны ала саламыз. Анда видеолардың бәрі осы жерде. Так, не істесем болады? Фотоны да алуға болады. Так, не алсам екен? Басқа бір видео алсам. Мына бір Моникистің видеосын аламын ау деймін. Так. Бірінші простинка жатыр, яғни загрузка. Орысша. Так. Кірсін. Күтеміз осылай. Бірақ ұзақ күтпейсіздер. Так, мына кірді. Көрдім, олар айтты. Қара, келе жатырмын артынан. Үш. Міне осы Моникистің видеосы. Бұда не істеуге болады? Так. Бұда бұл бір ютубтың видеосы болады. Мынандай түсініксіз болады жатқан сияқты. Жоқ, нормально. Моникистің видеосы былай. Көрдім, олар айтты. Қара, келе жатырмын. Мінекей осы жерге текст жазса болады. Мысалы, Мони деп көрейікші. Ағылшынша бұны жазуға болады. Мони деп көрейік. Ей, неге жазылмайды? А, міне жазылды. Мони қуып жатыр екен. Біреудің ютубтағы біреудің видеосы болғандықтан мінекей былай птичка басамыз. Міне қараңыздар. Міне Мони деп тұр. Міне Мони. Қойып қойса болады. Мысалы, айдайды. Көрдім, олар айтты. Қара, келе жатырмын артынан. Секрет. Міне мына ұзақ сияқты. Так. Қиын тако. Мен мынадан өте алмайтын белай. Әлде ана жаққа секіріп кетеміз ба? Жоқ, секірмейміз. И неге істемей жатыр? Бірден кіріп кеттім, базар жоқ. Топ, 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 топ. Қазір қараңыз. Ә, мынау лакер ма, шақпас екен. Келмедің бе әлі? Уиу. Шланкадан өте алмай тұрмын мен. Өте Мына жерде ұзақ жесткий қиын ғой. нәрсе бар. Бір ішіп отыр. Аспанда бір ішіп отыр. Оу, shit. Так. Бро, далада жүрген. Міне Мони деп Так, тұр. алдына Осындай видео істесеңіз болады. Немесе мына жерде анимация смайлик қойсаңыздар болады. Мысалы, қараңыздар. Мына бүйтіп қоямыз. Бүйтіп қоямыз. Көрдім, олар айтты. Қара, келе жатырмын артынан. Секрет бар. Вот осылай қоя берсеңіздер болады. Немесе фильтр бар мына жерде. Әртүрлі ала бересіздер. Мынандай, мынандай, мынандай. Бүкіл бар, в общем. Осымен жасайды. Так. Музыка қойсаңыздар болады. Мен мысалы қазір. И қақ етіп қалды мына музыкаларын. Дұрыс жазын. Мына ма? Дыбыс алу құралынан алайықшы. Так, GTA San Andreas'тың музыкасын алайық. Мына былай қойса болады, міне. Қазір міне. Міне. И былай жақындатсақ. Фуй, өтіп кетті ғой, кәдімгі дауыс шықты. Қараңыздар. Ойбай, қайда кетіп қалды? Ема, шығуға болады, мына мына шығуға болады. Тоқта, тоқта. Міне қойса. Міне. Өйстіп қойса болады музыка. Бүйту керек па? Келе кел. Бір біртүрлі екен бұл енді. Так, жойып тастадым. Мынау не, а так ренжіп жүр. Жарнамасы бар. Так, осылай қойса болады. Мінекей, достар, осылай қазір осылай монтаж жасасаңыздар болады. Сіздермен болған Алекс С және де арнаға тіркеліңіздер.